Сәлеметсіздер ме балалар? Бүгінгі сабағымызда 1-67 есептен бастап сіздерге көрсететін боламын 1-81 есепке дейін. Бұл жерде қарасаңыздар, бір есептің өзінде 8 тапсырмадан, 4 тапсырмадан бар екен. Мен сіздерге тек қана 1-2-ін ғана көрсетемін. Өйткені бәрін шығаратын болсам, балалар басқа есептерге үлгермей қалам. Сондықтан түсініңіздер. Көп сайдат, неге бәрін шығармайсыз дейді. Аға, қалай бәрін шығарамын, үлгермеймін ғой. Біреуінің бәрін шығарсам, онда деген қалған есептерге үлгермей, кейін менің видеоларымды таппай қаласыңдар. Сондықтан оның үстіне өздеріңіз шығармасаңыздар, менің бүйтіп көмектесіп отқаным ешқандай пайдасы болмай қалады. Так что мен шығарып көрсеткен есептерді түсініп аламыз да, қалғандарын өзіміз шығарамыз. Комментарияға жазып, лайк басып, достарымызға таратып отырайық. Енді бірінші есептен бастаймыз. 1-67. 1-67-нің біріншісі. Қараңыздар, бұл жерде ешқандай қиындығы жоқ. Например, мынаны алайын, 8-сін. Жай біріншісін бір көрсетейін, көбейтінде дәрежеге шығарамыз дейді. Тура мен ана бірінші сабақта көрсеткен А-ның 5 дәрежесі. Значит, мына 5 дәреже мына ішіндегі мүшелердің әрқайсысына жазылады. А-ның 5 дәрежесі, Б-ның 5 дәрежесі болып. Алдыңғы видеоны көрмесеңіздер, балдар, міндетті түрде қараймыз. Теориясын түсіндірген видео сондықтан қараңыздар сол видеоны. 8-сін көрсетейін, например. -0.2 СД-ның 3 дәрежесі дейді. Бұны дәрежеге шығару үшін -0.2-нің 3 дәрежесі, С-ның 3 дәрежесі, потом Д-ның 3 дәрежесі деп осылай жеке-жеке жазамыз. Түсінікті ғой, сонымен бұл бізде 1-67 болатын. Енді келесі кезекте бізде 1-68 тапсырма. 1-68. Туры, бұл жерде де туры сондай, бірақ просто дәрежеге шығаруды бізде орындайды екенбіз. Например, 4-сін көрсетейін сіздерге. -5х-тің 4 дәрежесі. Иә? Мен сіздерге айтқан болатым, дәреже жақшаның сыртында тұрып, сол жақшаның ішінде минус таңбасы болса, плюс таңбасы оны жойып жібереді. Тақсан болса, минус сақталады. Мына жерде мысалы 3 дәреже ғой. Мына минус сақталады бізде. Мына жерде жойылады. Сондықтан просто 5х-тің 4 дәрежесі деп, 5х-тің 4 дәрежесі, х-тің 4 дәрежесі деп жаза берсек болады. Х-тің 4 дәрежесі өзі бөлік тұра береді. 5х-тің 4 дәрежесі 5 көбейту 5 екенін білеміз. 5-ке 5-ті көбейтсе 25, мына 2-ке 5-ті көбейтсе тоже 25, 25-ке 25-ті көбейтсе 625. Сондықтан тең 625 х-тің 4 дәрежесі деп жазамыз. По-моему, осылай жазамыз негізінде. Например, 6-сын көрсетейін сіздерге. -3 p-ның q дәрежесі, -3 p-q-дің 3 дәрежесі. Мына көрдіңіздер ме, олар тақсан тұрна жерде, тақсан болса, значит, -3-тің кубы, минус сақталады, p-ның кубы және 3-тің кубы. 3-тің 3 дәрежесі 27. П-ның 3 дәрежесі, сосын Q-дің 3 дәрежесі деп жазып қояды екеміз. Бұл бізде 1-68 болатын. Келесі кезекте 1-69. 1-69 есептеңдер дейді, бұл жерде есептейміз, тағы да 68 секілді тура. Мысалы, 2 көбейтілген 5-тің 4 дәрежесі дейді. Мына жерде мен 2-нің 4 дәрежесі, 5-тің 4 дәрежесі деп жазсам да болады. Немесе, мына 2 мен 5-ті сразу көбейтсем болады. Яғни, 2-ке 5-ті көбейтсе 10-ның 4 дәрежесі. 10-ның 4 дәрежесі дегеніміз, бұл просто 4 нөлі қоямыз. 10 мыңды береді. Сол секілді, например, 3-сіне қарайық. 2 көбейтілген 100-дің квадраты дейді. Мен 2-ке 100-ді көбейтіп 200 деп жазып аламын да, осының квадратын есептеймін. 200-ге 200-ді көбейтсе 40 мың болады екен. Енді 1-69 осындай түсінікті деп ойлаймын. Енді келесі кезекте 1-70 есеп. 1-70. 1-70 есептің тағы да біріншісін көрсетем, дәрежеге шығарыңдар дейді. А-ның 3 дәрежесінің 3 дәрежесі. Балдар, көрдіңіздер ме, бәр жерде бірдей. Сол баяғы дәреже мен дәрежені көбейтеміз, 9 болады. Например, 7-сін көрсетейін. М-ның 7 дәрежесінің квадраты, дәрежеге дәрежені просто көбейтеміз, 7-ге 2-ні көбейтсе 14 деген секілді. Мұны көрдіңдер, разница жоқ. С-ның мына жерде мысалы 3-ке 4-ті көбейтесіңдер, С-ның 12 дәрежесі. Мына жерде 5 пен 2-ні көбейтесіңдер, X-тің 10 дәрежесі. Мына жерде 3 пен 2-ні көбейтесің, бұның 6 дәрежесі деген оп-оңай. Сондықтан келесі есепке өте береміз. 1-71. 1-71-дің да біріншісінен бастайық.
8 y бөлінген а бұл 5 дәрежесі. Дәрежеге шығару керекпіз. Ішіндегі мүшелерге жеке-жеке жазып қоямыз. X-тің 5 дәрежесі, Y-тің 5 дәрежесі, потом A-ның 5 дәрежесі деген секілді. Тағандай қайсы сұрақ болуы мүмкін сіздерде? Мына жерде 5-сін көрсетейін, например. 5-сін көрсетейін. 5 берілгенде былай дейді. P-ның квадраты дейді. Астында Q-дің 3 дәрежесі дейді. Осының 3 дәрежесі дейді. Бұндай жағдайда P мына дәреже мен дәреже көбейтіледі. 3-ке 2-ні көбейтсе 6, Q мына 3-ке ана 3 көбейтіледі, Q-дің 9 дәрежесі болып жазылады. Қалғандары да осылай. Сондықтан 1:72-ге өтейік. 1:72. 1:72-де не дейді? Көбейтінді дәреже түрінде, наоборот, дәреже түрінде жазу керек екен. 3-үшін қараңыздар, мысалға алайық. 81-дің S 4 дәрежесі. S-тің 4 дәрежесі тұра береді. 81 дегеніміз мен білемін 3-тің 4 дәрежесі. Мына 4 пен 4-ті бір жақшаға шығарсақ болады. Сонда 3S-ның 4 дәрежесі деп жазамыз. Мына екіншісіне қарай, екіншісінде түсініктірек. A-ның 3 дәрежесі, X-тің 3 дәрежесі, Y-тің кубы. Мына 3-тен бәрі дәрежелер бірдей, сондықтан сол 3-ті бір жақшаны сыртына шығарамыз да, ішіндегілерін жақсы дәрежесі жазып қоя саламыз. Түсінікті деп ойлаймын, сондықтан 1:73-ге келдік. 1:73. 1:73-ші есеп, біріншісін қарастырам, А-ның 5 дәрежесінің квадраты көбейтілген А. Мына жерде көбейтін дәреже түрін, негізі А болатындай дәреже түріне келтіріңдер дейді. Есептейміз, значит, неяқта дәреженің дәрежесі 5 пен 2 көбейтіледі 10 дәреже, неяқта А. Дәреже жоқ болса 1-ді білдіреді, сонда 10-ға 1-ді қоссақ 11 болады екен. 73-де тағы қайсы сұрақ болуы мүмкін сіздерде? О, 4-сін қараңыздар. 4-сі былай дейді, А-ның квадраты, оның 3 дәрежесі, оның 4 дәрежесі. Әрине осылар көбейте саламыз. 2 көбейту, 3 көбейту, 4. 3-ке 2-ні көбейтсе 6, 6-ға 4-ті көбейтсе, жинайшыт А-ның 24 дәрежесі болады екен. Мінекі ешқандай қиындығы жоқ 73-ші есептің де. Енді 1:74 есеп. 1:74 есеп. 1:74 есепте негізі Б болатын дәреже түрінде келдіріне тура, 1:73-дегіде просто бұл жерде Б екен. Например, Б-ның квадратының 3 дәрежесі. Дәреженің дәрежесі көбейтіледі, 3-ке 2-ні көбейтсе 6. Тағылай жазылуы қиындық тудыруы мүмкін. Например, 5-ті көрейік. Б-ның 3 дәрежесі көбейтілген Б-ның 3 дәрежесі. Бұндай жағдайда дәрежелер қосылады. Көбейтіліп тұр ғой. Мына жерде дәрежен дәреже көбейтіледі, мына жерде Б мен Б көбейтіліп тұр. Дәрежелері, значит, қосылады. 3-ке 3-ті қоссақ, тоже Б-ның 6 дәрежесі болады екен. Мына жерде 3 пен 4 көбейтіледі, Б-ның 12 дәрежесі болады. Мына жерде 3 пен 3 көбейтіледі, Б-ның 9 дәрежесі болады. Так что ешқандай қиындығы жоқ деп ойлаймын. Сондықтан кеттік 1:75. 1:75-ші X-ті дәрежесі түрінде жазыңдар дейді. Бұл жерде есептеу енді. X-тің 2 дәрежесінің 5 дәрежесі бөлінген x-тің 3 дәрежесінің квадраты. Есептейміз просто, я? Дәрежен дәрежесі көбейді, 5-ке 2-ні көбейтсе 10, бөлінген 3-ке 2-ні көбейтсе 6. Енді бөлу амалы болса, дәрежелер алынады, егер көбейту амалы болса, қосатын едік. Көрдіңіздер ғой, көбейту амалы болса, қосамыз, араларына бөлу амалы болса, азайтамыз. Яғни, әжерде 10-ын алтынасақ, x-тің 4 дәрежесі болады екен. Тағы қайсы сұрақ болуы мүмкін? Например, 4-сін көрсетейін. X-тің 4 дәрежесі бөлінген X бөлінген осының 3 дәрежесі. Бұл жағдайда дәрежелердің дәрежелері көбейтіледі. 4-ке 3-ті көбейтсе 12, мына жерде 1 бар, 3-ке 1-ді көбейтсе 3. Енді айттым ғой, бөлу, мына сызық бөлу амалын білдіреді ғой, сондықтан X-тің 12-ден 3-ті аламыз, X-тің просто 9 дәрежесі болады екен. Енді келесі кезекте 1:76 есеп. 1:76. 1:76 өрнекті ықшамдау дейді. Көрдіңіздер ме, балдар бәрінде әйтеуір бірдей. Бір нәрсені айта берді, айта берді. А-ның 3 дәрежесі, дәрежен дәреже көбейтіледі, ал 4-ке 2-ні көбейтсе 8. Потом араларына көбейту болса, дәрежелерін қосамыз, 8-ге 3-ті қосса, А-ның 11 дәрежесі дегендей. Например, 6-сын көрейік, Y-тің квадраты көбейтілген Y-тің 3 дәрежесі, осының 4 дәрежесі. Бірінші,
ішін орындап алайын жақшаның, 4 дәреже сыртында тұра береді. Y көбейтіліп тұрса дәрежелері қосылады, 3-ке екіні қосса 5, потом дәреженің дәрежесі 5-ке 4-ті көбейтеміз 20, Y-тің 20 дәрежесі. Енді келесі кезекте 1-де 77-ші есепте өрнекті ықшамдау дейді, тоже біреуін ғана көрсетем, қалғандарын өздеріңіз шығарасыздар. Өздеріңіз балалар көп есеп шығарыңыздар, қалғандарын бәрін шығарыңыздар, есеп шығарып қана сіздер жаттығасыздар, есеп шығармай жаттыға алмайсыздар. Так, 4 дәреже, мына жерде x-тің 3 дәрежесінің квадраты. Сондықтан сызық, бірінші жақшаның ішін орындап аламын, x-ге 2-ге 1-ді қосса 3 дәреже болады міне. Ереже дәрежесі жоқ болып тұрса, значит, ол жерде 1 деген дәреже бар деген сөз. Значит, аралар көбейту дәрежелерін қосамыз. Сыртында 4 тұра береді, мына 4. X-ге 2-ні, X-тің 3 дәрежесі. Мына жерде 3-ке 2-ні көбейтсе 6 дәрежесі. Мына жерде бірден жаза салайық, бала 4-ке 3-ті көбейтсе 12 болады. Или мақал асықпа жаза берейін. X-тің 6 дәрежесі 4-ке 3-ті көбейтсе 12. Тең X 12-ден 6-ны аламыз, азайтамыз. X-тің 6 дәрежесі болады екен. Бұл енді бізде 1-де 77 болатын, түсінікті деп ойлаймын. Енді 1-де 78. Бұл жерде екі тапсырма берілген екен, екіншісін өздерің аласыздар, мен тек біріншісін ғана көрсетемін. Қарама-қарсы сандардың квадраттары тең, сосын барып қарама-қарсы сандардың кубтары қарама-қарсы сандар болатынын дәлелдеңдер дейді. Мен қарама-қарсы деген мысалы а болса, оған қарама-қарсы минус а болады. Осы сандардың квадраттары тең екенін дәлелдеп беремін, ал сіздер болсаңыздар, кубтары, қарама-қарсының кубтары қарама-қарсы сандар болатын дәлелдейсіздер. Ну, например, екеуі тең болатын менің жағдайымда оңай, өйткені а-ның квадраты деген а көбейту а, ол а-ның квадраты, ал мына жерде минус а-ға көбейтеміз минус а-ны, минусқа минусты көбейтсе плюс болады, а-ның квадраты болады. Екі жағдайда бізде а-ның квадраты шығады. Сондықтан екеуін мен дәлелдей алдым. Сіздер өздеріңіз кубы да тура осылай оп оңай. Енді 1-де 79. Егер қабырғасының ұзындығы 3 есе ұзартса, квадраттың ауданы қалай өзгереді? Егер қабырғасының ұзындығы 3 есе ұзартса, квадраттың ауданы қалай өзгереді? Иә, квадрат бәрлік қабырғасы тең осындай 4 бұрыш. Осының ауданы а квадрат болып тұрады. Егер де осының қабырғасын 3 есе ұзартса дейді, 3а деп қойсам, ауданы қалай өзгереді дейді. Значит, а квадрат 3-тің квадраты 9. 9 есе ауданы артады екен. Енді 1-де 80. Егер 40-ын 2 есе ұзартса, кубтың көлемі өзгере ме? Егер 40-ын 2 есе ұзартса, кубтың көлемі өзгере ме? Өздеріңіз мынаны шығара салыстыр, оп оңай екен слишком. Әрине өзгереді. 40 екі есе ұзартып тұрсыңдар ғой. Енді негізі x болатын дәреже түрінде жазыңдар дейді. 1-де 81 жаза салайын. 1-де 81. Негізі x болатын дәреже түрінде жазыңыздар. Бұл жерде енді әріптермен берілген, сонысы қиын болмаса. Мысалы, x-тің квадраты көбейтілген x-тің m дәрежесі. Екеу көбейтіліп тұрса, бізде дәрежелер қосылады. 2 қосылған m болады. Ешқандай қиындығы жоқ. Например, екіншісіне қарайық. Екіншісі оңай, давайте үшіншісін көрсетейін. Үшіншісін. X-тің квадратының n дәрежесі. Дәреженің дәрежесі көбейтіледі, сондықтан 2n-ді көбейтеміз, просто 2n деп қоямыз, болды. Мінекей осында бүгінгі видеомыз аяқталды. Достарыңызға таратыңыздар, лайк басыңыздар, комментарий үйіп жазып тастаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазыңыздар, бір-бірімізге көмектесіп отырайық, білетін балалар. Сонымен келесі кездескенше.